Достар, сіздермен бірге Казфайр. Достар, бізде Qrite бандасы ашылды. Сол бандада біз сөйлесіп конкурс ұйымдастырдық. Сол конкурсқа қатысыңыздар да сыйлық ұтып алыңыздар. Достар, міне, бірінші орынға Главари банданың наборы мен пожарныйдың наборын береміз. Ал екінші орынға Черный ассасинский набор. Ал міне, достар, үшінші орынға өздеріңіздің қалаған персонаждарыңызды береміз. Үшінші орынға. Төртінші орынға 400 кристалдық любой қалаған наборларыңызды береміз. 400 кристалдық. Бесінші орынға 25 кристалдық лутбокс. Қанша лутбокс бар, сол лутбокстың бәрінен бір-біреуден беріп шығамыз. Достар, бұл конкурсты өтірік деп жазудың қажеті жоқ. Бұл конкурс 100% рас. Ал міне, конкурстың шарттарымен таныс болыңыздар. Бірінші, осы каналға жазыламыз. Екінші, видеоның астында описаниеда спонсорларға жазыламыз, ВК группаға тіркелеміз, достарымызға таратамыз. Комментке мен қатысамын деп ВК сілтемелеріңізді қалдырамыз. Өз ВК сілтемелеріңізді. Достар, осы шарттарды орындасаңыздар, Туга KZ-те тікелей эфирде конкурстың жауабы шығатын болады. Сондықтан тез осы берілген подписчиктерге жеткізейік.